Assalomu alaykum көрермен, Евразия бірінші арнасында басты жаңалықтар студияда Саубек Айымбетов алдымен бүгін көретіндеріңізге қысқаша тоқталайық. Екібастұзда алапат жарылыс болып 17 жастағы бозбала қаза тапты. Газ құю стансасындағы өрт неден шыққан? Қайғылы жайттың жай-жапсарын көріңіз. Ақырын жүріп анықпас, жолды тыйым салынған жерден асығыс кесіп өтпек болған отбасын көлік қағып кетті. Жүк көлігі басқан қыздың жағдайы қалай? Барахолка маңындағы Бұқараның көз алдында болған апаттың ақ қарасы. Халық алданып қалды. Біздің мына азаматтар мен азаматшалар кірмеген есіктер, кірмеген тесіктер жоқ. Мектеп соғудың орнына өтірік соққан мердігердің уәдесі қайда қалды? Жынды бала ұқсатып, сырғытып жатыр. Жабылған университет, жыларман жастар, есігіне құлып салынған жоғарғы оқу орны өз студенттеріне құжатта 20 000 теңгеге сатпақ болған. Шымкенттегі шырғалаң, заңсыздыққа барғандар жазалана ма? Соңғы жұмыс 17 жастағы бозбала оқыстан қаза тапты. Газ құю бекетінде нәпақасын тауып жүрген жігіт жарылыс кезінде опат болған. Жан түршігерлік жайт бүгін Екібастұзда тіркелді. Аяқ астынан от қорғанған станциядан қара түтін будақтап қарашаның үрей ұшты. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер денесінің сау тамтығы қалмаған марқұмның мәйітін алып шыққан. Алаңсыз жүрген екібастұздықтарды түс әлетіндегі алапат жарылыс қатты шошытты. Тарс еткен дыбыстан соң будақтаған қою қара түтін көкке көтеріліп елді елеңдетіп қойды. Газ құю стансасындағы қызыл жалын сағат 1:30-да тұтанған, сондағы 4 резервуар жанған. Өрт станса маңындағы азық-түлік дүкеніне дейін өтіп, шамамен 200 шаршы метр аумақты шарпыды. Сондай-ақ сол маңдағы су мұнарасының шатыры түгі қалмай өртеніп кетті. Өрт сөндірушілер 2,5 сағат араласып жатып, қызыл жалынды толықтай сөндірді. Ал ол жерде шамамен 40 газ баллоны болыпты. Барған кезде автогаз құю стансасының ашық жануы болды. Осы цистерналардың 15:00-де өрт оқшауланды, толығымен 15-44 минутта толығымен жойылды. Өрт орнында Павлодар облысы төтенше департаментінің 31 қызметкері мен 11 бірлік техникасы жұмылдырылды. Тілсіз жау ауыздықталғаннан кейін полицейлер бекеттің маңынан бір адамның денесін тапты. Марқұм сол жерде жұмыс істеген 17 жастағы жігіт болып шықты. Жедел жәрдем бригадасы оқиға орнына 2 минутта жеткенмен көмек көрсетіп үлгермеді. Полиция қызметкерлері оқиға орнында қайтыс болған 17 жастағы жас жігітті анықтады. Дәрігерлер тексеру жүргізбеді. Көмек сұрап 103 қызметіне 3 куәгер жүгінді. Олар 32, 38 және 48 жастағы әйелдер. Барлығына жедел стресстік реакциялар диагнозы қойылды. Көмек көрсетілгеннен кейін олардың барлығы орындарында қалдырылды. Төтеншеліктер тұрғын үйлерге қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Қазір жарылыстың шығу себебі анықталуда. Сондай-ақ шығын мөлшері де есептеліп жатыр. Тексеріс жұмыстары басталды. Жанар Арғынова, Евразия, бірінші арнасы. Сұмдық жағдай. Павлодарда атпалдай жігіт анасын ұрып өлтірген полицейлер Лермонтов көшесіндегі пәтерлердің бірінен 66 жастағы әйелдің мәйітін тапты. Тексеру кезінде марқұмның денесінде көптеген соққының іздері байқалған, әрі оның қинап өлтірілгені анықталыпты. Тергеу жүргізген тәртіп сақшылары бірден оның бұрын сотты болған ұлынан күмәнданыпты. Ал ол болса ізін суытқан екен, жедел іздестіру шаралары кезінде күдікті қолға түсті, тергеу жүріп жатыр. 2020 жылы 24-ші шілдеде Лермонтов көшесі пәтерде ұрып соғу түріндегі күштеп өлім белгілері бар 66 жастағы қожайынын көріп мәйіті табу фактісі бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 106 бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сараптама тағайындалды. Бұрын ұрлық жасаған үшін сотталған ұлы қылмыс жасады деп күдіктелуде. Қазіргі таңда полиция қызметкерлерімен іздестіру шаралары кезінде ұлы ұсталды. Қанша асықсаңыз да жолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өтпеңіз. Алматыда балалар жетектеп ережені елемеген отбасы жол апатына ұшырады. Барахолка маңында жүк көлігі жас қызды қағып кетті.
балаларын ерткен әйел қаптаған көліктердің тасасынан атып шыққанда жүргізуші тежегішті басып тоқтауға тырысқан, алайда екпінмен келген машина қыз баланы қағып әудем жерге ұшырып жібереді. Ал келіншек ұлымен қашып үлгереді, сұлық жатқан қызға қолындағы баласын тастай сала ер адам көмекке ұмтылған. Зардап шеккен қыздың жасы 15-те екен, ол дереу ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер жағдайы ауыр деп отыр. Түрлі дене жарақатын алған, басына зақым келіп, миы шайқалған. Полицейлер осы жол апатына қатысты тексеру жұмыстарын жүргізуде. Тағы бір бала көліктің астында қалды. Атырауда самокат тепкен 6 жастағы баланы жеңіл көлік қағып кетті. Получается, он ее протащил так. Вот отсюда. Полицейлердің мәліметінше Әбілхайыр хан даңғылы бойында самокатпен келе жатқан 10 және 6 жастағы балаларды көлік соққан, салдарынан кішісі қатты дене жарақатын алған. Оқиға орнына дереу жеткен жедел жәрдем қызметкерлері оны облыстық ауруханаға жеткізіп, жансақтау бөліміне жатқызған. Баланың миы мен өкпесі зақымданыпты. Дәрігерлер қазіргі таңда жағдай тұрақты, травматология бөліміне ауыстырылады деді. Полицейлер жол апатының жай-жапсарын тексеріп жатыр. Шымкентте бетон араластыратын көліктің жүргізушісі 8 темір тұлпарды шайпап кетті. Жол апаты болған сәтте жеңіл автомобильдер бағдаршамда тұрған екен. Соққының қатты болған соншалық бірінші темір тұлпардың сау тамты қалмады. Соның салдарынан бір жүргізуші жарақат алып, ол ауруханаға жатқызылды. Абырой болғанда қаза тапқандар жоқ, қалғандары жеңіл желпі жарақат алып. Алайда сол маңда 2 шақырымға созылған ұзын сонар кептеліс пайда болып, өзге тізгіншілер әбден әбігерге түсті. Болжам бойынша ауыр техниканың тежегішісі шыққан. Жол апатының нақты не себеп болған полицейлер тексеріп жатыр. Антикор тағы бір шенеуніктің жемқорлық жасағанын анықтады. Бұл жолы күдікке ұлттық сараптама орталығы төрағасының бұрынғы орынбасары Сәдуақас Байғалов ілініп отыр. Агенттіктің дерегінше ол орталықтың Жетісу облыстық филиалының директоры Асхат Манкеевті басқа қызметке ауыстыру үшін одан $2500 көлемінде пара алған. Қазір бұл іс бойынша тергеу басталды. Сәдуақас Байғалов бұған дейін денсаулық сақтау саласында жоғары лауазымда қызметтерді атқарды. Атап айтқанда Алматы санитарлық эпидемиология бақылау департаменті басшысының орынбасары, Алматы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің міндетін атқарушы болды. Ұлттық сараптама орталығы төрағасының орынбасарлығынан 2 ай бұрын босатылған еді. 4 жасар бүлдіршінді аямай теуіп құлатқан Түркия азаматы 2 айға қамауға алынды. Бұл туралы Алматы облыстық полиция департаменті хабарлады. 25 жастағы күдіктінің үстінен жәбірленуші тарап арыз жазыпты. Қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейін, бұл оқиға Алматы облысының Қарасай ауданындағы сауда орталығында болған. Оның видеосы әлеуметтік желіге тарап елдің ашуын келтірген еді. Әйелімен және арбадағы баласымен бірге келе жатқан ер адам сәбиіне жақындамақ болған бүлдіршінді теуіп шалқасынан түсірген. Осы оқиғадан соң полиция оны тауып, күдікті кінәсін мойындаған, оған қандай жаза тағайындалатын әзірге белгісіз. Кеше бала құқықтар жөніндегі уәкіл елден шығарылатынын айтқан еді. Таныспаймын дегенге ашуланып қалды. Атырауда түнгі клубтың бір топ күзетшісі жас қызды тепкілеп тастады. Тепсе темір үзетін жігіттердің бірі аруға жабылып күш көрсеткен сәті клубтың бейнебақылау камерасына таспаланған. Күзетшілердің бірі қызды итеріп, басқасы бар күшімен басынан тебет. Сұрақсы қасындағы әріптестері де ештеңе көрмегендей болып бедірейіп отыра берген. Қазір полицейлер қызды ұрған күдіктілердің кім екенін анықтап тергеуді бастады. Енді күші тасығандар 5 жылға дейін сотталып, немесе ірі көлемде айыппұл арқалады. Мүмкін. Балам дәрігерлер кесірінен көз жұмды. Қарағанды облысында 4 жасар ұлынан айырылған ана осылай деп зар жылап отыр. Ауырып барған бүлдіршінді Топар кентінің ауруханасы 2 күн бойы қабылдамаған. Қызметтеріне салғырт қараған ақхалаттылардың кесірінен кішкентай науқас әбден әлсіреп жансақтау бөліміне жатқызылған екен. Бірақ өкінішке қарай қандай да бір ем-дом жасау кеш болған көрінеді. Қаралы жайттың жай жапсарын әріптесім баяндасын. Южный ауылының тұрғыны Диана Жұмабекова 12 шілдеде 4 жастағы ұлымен өзенге шомылуға барған. Сол күні кешқұрым баланың қызуы көтеріле бастапты. Дәрі беріп емдомын жасағанмен беті бері қарамаған. Сондықтан жедел жәрдем шақырады. Аурухана мен ауыл арасы 25 шақырым, алыс деп көмек жіберілмеген. Уайымға салынған ана ертесі таң ата баласын таксимен Топар кентінің ауруханасына өзі апарған.
Ничего не взяли. Келип кабылдауды күттүк. Дәрігерлер айналып жүрді де қойды. Біреу де келіп қарамады. Кезекшілер де келмеді. Неше сағат отырғанды білмеймін. Ауруханада бейне камералар бар. Содан көруге болады. Бала қатты қиналып кетті. Ақыры көмек болмаған соң топардағы анамның үйіне барып жаттық. Бірақ баланың жағдайы нашарлай берді. Осылай екі күн жүгірген келіншек баласына тиісті емшараны уақытылы ала алмаған. Дәрігерлер тіпті температурасын да өлшемепті. Бала көгеріп бара жатқан соң айқай мен ғана жансақтау бөліміне жатқызылған, бірақ бүлдіршін ол жерден тірі шықпады. Қабылда бөлмесіне кіргізіп, бақанда 2 сағат ұстады. Баланың қиналып жатқанын көріп тұр сонда. Сағат түнгі 1:30-да ғана жансақтау бөліміне кіргізді. Сағат 3-те көз жұмды деді. Бүлдіршіннің ауруханада жан тапсырғанын дәрігерлер полицейлерге хабарламаған екен. Диана салғырттық танытқан мамандарға арыздану үшін тәртіп сақшыларын өзі шақырған. Дау шығып дүрліккеннен кейін ғана жергілікті денсаулық сақтау басқармасы мән-жайды тексереміз деді. Қазіргі уақытта департаментке тексеруді тағайындау үшін тергеу қаулысы шығарылды. Комиссия құрамына тәуелсіз сарапшылар тартылады. Сот медицина сараптамасы жүргізілуде. Алдын ала болжам бойынша баланың өкпесі қабынған. Қазіргі таңда өлімнің себебін анықтау үшін сынамалар алыныпты. Екі аптадан соң комиссия жұмысының нәтижесі полиция департаментіне тапсырылады. Қайғыдан қан жұтқан ата-ана жұмысына жауапсыз қараған дәрігерлерді қатаң жазалауды талап етуде. Динара Жарқынбек, Еуразия 1 арнасы. Алматы әкімі Ерболат Досаевтың Алатау ауданы жұртымен кездесуі таза қазақ тілінде өтті. Шағымын арқалап келген тұрғынның көбі мемлекеттік тілде сұрақ қойып, біраз тығырыққа тіреп алды. Көбі ауыз су мен жарық мәселесін көтерді. Жер дауда тыс қалмады. Әлеуметтік мәселеден бөлек кәмелет жасына толмаған қызды зорланған ана жылап келді. 3 сағатқа созылған алқалы жиыннан Гүлназия Мирханқызы толығырақ айтсын. Екі күннің бірінде суы тоқтап, жарығы сөнетін Алатау ауданының халқы ашулы келді жиынға. Бірінен соң бірі микрофонға таласып сұрағын жаудырды. Ауданда мектепте, балабақшада жетіспейді. Ал қызыл сызықтағы тұрғын үйлер өз алдына проблема. Жер дауы ерекше көтерілді. Осы күнге дейін балашағамыз емін-еркін ойнап жүрген болатын. Жолымыз кең, тупиковый көше. Сол көшеге кеше ғана келіп, Алатау ауданынан 106 кабинеттен Сәбит деген жігіт участоктың бәрін алдым, барлығын жабам деп контейнерін қойды. Бұл осы күнге дейін красная линия болып келген, ол линия қайда кетті. Әшінде қалық алдына тек нөкерлерін жіберетін аудан әкімі бұл жолы өзі жауап берді. Дүңгіршектің қойылғанынан бейхабар, өзім барамын, өзім шешемін деп барынша тұрғынды әрі қарай сөйлетпеуге тырысты. Мен орынға шығайын, бұл мәселе бойынша білмеймін. Орынға шығып көрейік. Көріңіз, Сәбит мырза осында өз жауап берсе де болады. Орынға шығып анықтаймыз. Красный линияны УЗО-мен бірге архитектор. Әкімшілікте істейді адам ба? Әкімшілікте істейді, әкімнің орынбасары. Ауданда тағы 6 тұрғын өздеріне тиісті жерін ала алмай жүргенге ұқсайды. Шыдамы таусылған жұрт қала әкімінен араша сұрап келіпті. 1.5 жылдан бері бір рұқсатты бермей отырған жер қатынастар бөліміне шүйлікте ел. Заңды мына земельный комитет бұзып отыр. Бұл кісі түсінікте тұрған жоқ, сүттеланы қандай болған, басқаша айтып отыр сізге. Бізге жер учаскесінің қаулысын берсін тиісті орындармен қабылданған, апызы берілген, жер байланыстыру жобасы бекітілген, кадастр берілген, тек условия беріліп қойған, тек қана әкімдіктің қаулысы. Досаев бұл мәселеден бейхабар екен, бірден ашуға булығып, прокуратураға даусын күшейтіп сөйледі. Сөйтсе құзырлы органда білмейді. Әкім алдында қыпылықтап, ертең жауап берейік деп қалды. Прокуратура, сіздер туралы көрген. Тексердіңдер ме, ол қандай жер? Қазір енді толыққанды жауап бере алмаймыз, бірақ ертең кейін қарастырайық, бүгін жиналса не жиналыстан дайынбыз. Мынау жер қатынасымен басқармасымен бірге қараңдар. Заң бойынша болса онда шешімдерді кіргізесіздер. Таусылмайтын әлеуметтік мәселе көп қозғалды. Әсіресе мәдениет ықшамауданының жұрты жол жарық тіпті газ жоқ деп шағымданды. Теректіліктер жекенің қолындағы трансформатордан жапа шегіп отырғанын айтты. Одан бөлек кәмелет жасына толмаған қызы зорланған ана жылап келді. Әкімнен көмек сұрап жалынды. Ауданаралық сот 15 жылға соттаған болатын. Алматы қалалық сот баланы ақтап шығарды. Баланың әке шешесі бізге үйімді сатып, босатып шығарып алам деп айтқан болатын. Естің бойынша сол үйін сатып баланы ақтап шығарып алды қазіргі таңда. Баланың сотталуын қалаймын содан кейін. Досаевтың осы тұста түрі сұстанып кетті. Баланы зорлау факті кейінгі кезде белең алуда. Бірден прокуратураға тапсырма беріп, қалалық сотпен сөйлесем деді. Қазір онда сіздер мынау прокуратураға тапсырма берейін. Қазір координаттар телефондарын алып,
өздерін шақырып алыңдар, қағаздарын қараңдар. Сосын не керек болса, мен қалалық сотпен сөйлесем. Ал халық арасында әкімнің ісіне көңілі толмайтындар да бар. Солардың біреуі келіп, әкім қашан кетесіз деп сұрақты төтесінен қойды. Досаев президент отырғызған орынды президент қана босатады деп қысқа қайырды. Сіздер баққан жұмыстарымыз көп. Қала деген тірі механизм, күн сайын бір емесе отыр. Әкім ретінде енді білмеймін, сіздің енді пікіріңіз маған да маңызды шығар. Бірақ мен туралы, жұмысым туралы қалай не қылатын, енді мен жеке тағайындаған мені мемлекет басшысы өзінің шешімін шығаратын шығар. Осылайша өз ісіне өзі оң баға берді. Қолдан келгенше құр уәде емес, жұмыс атқарып жатырмыз дейді. Бірақ осы кездесудің басқасынан ерекшелігі Алатау ауданының халқы әкімді таза 3 сағат қазақша сөйлетті. Досаев та дес бермей ана тілін жетік білетінін бір көрсетті. Гүлназия Мерханқызы, Данияр Махатаев, Еуразия 1-ші арнасы, Алматыдан. Айтылған сөз уәде көп, ақырында түгі жоқ. Алматы облысы Талғар ауданының тұрғындары құрылыс компаниясының әрекетіне ашулы. Сөздерінше 2 жыл бұрын үй сатқанда өкілдер маңайға мектеп, балабақша, аурухана саламыз деп сендірген. Бірақ уақыт өте уәдеден айынып, орынға қабат-қабат пәтер соғып жатыр екен. Олар тіпті облыс әкімінің бұйрығын елемейтін сияқты. Басшы тосқауыл қойғанмен құрылыс жұмыстары әлі жүріп жатыр екен. Бесағаштың бел ортасында қапырыққа қарамастан құрылыс қызу, 9 қабаттан тұратын тұрғын үй кешені бой көтеруде. Бірақ жергілікті халық мұнда жұмыскерлерге қолға қуат берсін айтуға жиналған жоқ, себебі нысанның салынуына мүлде қарсы. Сөздерінше о баста үй сатқан жауапты компания бұл маңайда мектеп, балабақша, емхана көтереміз деп сендірген. Бізге үйді сатқан кезде мектеп болады, балабақша болады, поликлиника болады деп халықты алдап сатып отыр. Ал жеме-жемге келгенде бұл жерден 16 үй түскелі отыр. Біздің мына ЖК-ның балаларымызды қалаға сүйреміз, қайда мектеп жан жаққа таратып оқытамыз. Жолдың пробкасы мынау. Тар жерге тамаша боп құмырсқаның илеуінде көп қабатты үй тұрғызуға құлшынған компаниямен тұрғындар 2 жылдан бері алысып келеді екен. Талай рет әкімдіктер мен прокуратураға шағымданған. Бұл мәселені облыс басшысы да біледі. Ақпан айында құрылысты тоқтатуға бұйрық беріпті. Бірақ компания өкілдері оны да пысқырмаған көрінеді. Жеке Марат Сұлтанғазиевқа қолына қолба-қол арыз тапсырған. Бізде бейнетаспа бар. Содан кейін ол кісі осында келді. Жаңағыда құрылыс жұмысын тоқтатуға пәрмен берген. Бірақ та ешкім тыңдамай отыр. Жобалау жоспары да жоқ. Ешқандай экология не болмаса басқа да сынып бойынша рұқсат қағаздар жоқ. Соған қарамастан құрылыс жұмысы қайтадан жалғасып жатыр. Мектеп, балабақша, ауруханадан тарыққаны былай тұрсын, тұрғындар нысандардың маңайдағы үйлерге тым жақын салынып жатқанына қапалы. Сейсмикалық қауіпті аймақ екенін ескерсек, жер сілкінсе Бұқараны басып қалама деп есі шығып отыр. Ал аудандағы атқамінерлер әдеттегідей ауыл әкімдігіне сілтеп төбе көрсетпеді. Әрең жеткен жергілікті билік өкілі компанияның құрылысты жалғастыруға рұқсат алғанын айтып сенімді сөйледі. Это было 6 июня 23 года. Маған құрылыс компаниясы рұқсат қағаздарын осы жылдың 6-шы маусымында жіберді. Мінекей, басқа сұрақтарға мен жауап бере алмаймын. Ол үшін алдын ала ескертулеріңіз керек еді. Қазір мен дайын емеспін. Бірақ WhatsApp арқылы жолданған құжатқа тұрғындар күмән келтірді. Артынша орынбасар да ойланып қалды. Это подделка это. Фальсификация документ. Заңсыз екенін тексердіңіздер ме, тексерген жоқсыздар? Жоқ, тексерген жоқпыз. Дәл осы құжатты құрылыс компаниясының өкілі де көрсетті. Бұл ресми рұқсат деп бой бермеді. Сөздерінше ол маңда мектеп болмайды. Бірақ емхана мен балабақша мәселесін шештік деп ақталды. ЖК «Востокта» бірінші этаждардың бір үйдің полный поликлиника кетеді, екінші үйдің бірінші этажы детский садқа кетеді. Мектеп салынатын жер ол басқа жерде. Бізде рұқсат қағаздары бәрі бар. Экспертизадан өттік, рұқсат берді. Енді біз не дейміз енді? Ешқандай заңды бұзған жоқпыз. Өтіріктің құйрығы бірақ тұтам. Артынша облыстық әкімдік жоғарыда құжаттың рұқсат қағаз емес екенін жеткізді. Компания өтініші кері қайтарылған екен. Осы жылдың маусым айында Time Group компаниясы мен басқарма тарапынан құрылыс жұмыстарын қайта бастау туралы хабарламасы келіп түскен. Басқарма тарапынан келіп түскен хабарламасы кері қайтарылды. Яғни қазіргі таңда аталған компанияда құрылыс жұмыстарын жүргізуге толық рұқсат құжаттары жоқ. Аталған хатты негізге алмай құрылыс жұмыстарын тоқтатпауына байланысты Алматы облысының экономикалық сотына талап арыз жолданды. Құрылысты заңсыз жалғастырған компания жазаланатын болды. Бірақ бой көтерген нысандар қайта сүрлеме, орнына не салынбақ, ол жағын әкімдіктегілер ашып айта алмай отыр. Әйтеуір алдағы уақытта басқа тұстан мектеп түсетінін айтты. Ол жоспардың жақында орындалатынына қараша сенбейді. Айзада Оразалы, Мәди Шыңғыс, Еуразия 1-ші арнасы, Алматы облысынан.
Түбіртек үшін талас. Шымкентте 3 жыл бұрын жабылып қалған университеттен шу шықты. Жоғарғы оқу орнында білім алғандарын дәлелдейтін бір парақ құжатты мұндағылар 10 мың теңгеге саудалаған көрінеді. Бұған ашынған жандар полицияға арыз түсіріпті. Шаруа шешімей шырғалаңға түскен бұқараға университеттегілер қандай жауап қатты? Ғалымжан Кенжебек тыңдап қайтты. Орда университетіндегі айналдырған бірнеше қызметкердің жұмыс күні осылай басталды. Талайдан бері түбіртек қағазды ала алмай шыдамдары таусылғандар ақыр соңында айқайға басты. Олай істемесең тірліктері шешілмейді дейді. Себебі жоғарғы оқу орнында оқығандарын дәлелдейтін құжаттың соңында жүргендеріне 2-3 ай болған. Ал негізінде 15 жұмыс күннің ішінде шығарып береміз деген екен. Тіпті енді келіп тіске басар сұрап жатыр екен. 14 апрель күні ма келіп, келсек мына қыз отыр екен. Келіп, біз өтініш жасап, осындай жағдаймен келіп отырмаз. Бізде талап етіп атыр, бересіздер ма деп сұрап ек. Апай, 10 мыңнан 20 мың теңге берсеңіз, қазір жазып берем деді. Жоқ, 15 күннен кейін дайын болады, сосын келіңіздер деді. Арада 15 күн емес, 25 күн өтті бүгін. Қолымыз босамай жүріп қалды. Бүгін енді келдік тағы да. Безіреп отыр. Осы университеттің почтасына запрос берген да, осы анықтама беру үшін, мұрағатты анықтамасын алу үшін. Бірақ қазір біз осы жерге келіп, енді дайын болған шығар деп келсек, бұл жерде бұлар айтады, біздің электронды почтамыз істемейді дейді. Сонда неше күннен бері неше адамдар осылай почтаға жіберіп қойдық, запросы күтіп отырмыз деп, қаншама нервотрепка болып жатыр да. Жиналғандардың көбісі аты 3 рет ауысқан университетте әртүрлі мамандықта оқығандар. Басым көпшілігі мектепте және балабақшада жұмыс істейтіндер. Егер жаңа оқу жылына дейін түбіртек апарып бермейтін болса, не жұмыстан шығасыңдар, не осы уақытқа дейін алған айлықтарын үкіметке қайтарасыңдар деген талап қойылыпты. Тығырыққа тірелгендер ешнәрсеге қарамастан түбіртекке қол жеткізуіміз керек деп отыр. Ал университет қызметкері ақша сұраған жоқпыз, оның бәрі жала деп міз бақтырмады. Диплом көп шығып жатыр, сканерлеп алғандар да болып жатыр. Алып келіп жатыр бізге мекемегеші, сканерлеген, прям сканерлеген де, бірақ ол бізге де тіркелмеген, еш жерге тіркелмеген, өздері жүр адамдар сөйтіп мына мұғалімдер шығып жатыр. Университет маманының айтуынша, өтініш жазылғаннан соң 10-15 күннің ішінде тауып береді екен. Жалғыз өзі болғандықтан үлгермей жатырмын дейді. Ал бұл әңгімеге әбден тойғандар полиция өкілдерін шақырып, ақша боп салап жатыр деп жаппай шағымдарын түсірді. Содан кейін бе қызметкер мен оның көмекшісі бір сағаттың ішінде түбіртекті тауып береміз деп уәде беріпті. Ғалымжан Кенжебек, Батыр Оразбек, Еуразия бірінші арнасы, Шымкенттен. Қасым Жомарт Тоқаев Еуропада Құранды өртеу актілеріне қатысты пікір білдірді. Президенттің сөзінше қасиетті кітапты өртеу әрекеттері әлемдегі жағдайда шиеленістіріп, халықтар мен мемлекеттер арасындағы сенімге нұқсан келтіруге бағытталған арандатушылық мақсатта жасалып отыр. Сол үшін жалпы ортақ нормаларға қайшы келетін бұл акциялар бірауыздан айыпталу тиіс делінген ақорда таратқан хабарламада. Қазақстан әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съездерін өткізуге бастамашы болған мемлекет. Бұл форум дәстүрлі діндер мен конфессиялардың көрнекті өкілдері арасындағы тиімді әрі табысты диалог алаңына айналды. Шиелеп кеткен діни вандализм мен аталған елдер азаматтардың жауапсыз әрекеті мемлекеттер мен діндердің бейбіт қатар өмір сүруіне кері әсерін тигізеді. Бұл жалпыға ортақ нормаларға қайшы келетін акциялар ретінде бірауыздан айыпталуға тиіс. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы да бұл мәселеге қатысты өз ұстанымын білдіруі керек. Алматыда S-Group қаржы пирамидасын ұйымдастырушылар ұсталды. Хаққалаяқтар жұрттың сеніміне оп-оңай кірген. Депозитке ақша салсаңыз, айына 6-8% немесе жылына 70%-дан астам кіріс аласыздар деп азаматтарды алдап соққан. Депозиттің ең төменгі сомасы $100 құрапты. Сондай-ақ салымшылар өзге адамдарды компанияға шақырып, артынан тіркесе қосымша жеңілдіктер қарастырылады деп уәде беріпті. Бұған иланған тарқаз уақытта болашаққа инвестиция құйып, ақшамызды еселеп көбейтеміз деп ойлаған қазір полиция департаменті компания өкілдеріне қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Клиенттерге ақшаны қабылдау фактісін растайтын құжаттар мен келісімдер ұсынылмаған. Салым сомасы жеке кабинетте цифрлық түрде көрсетіліп, салынған қаражатты алу мүмкіндігі болмаған. Қазіргі уақытқа сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, күдіктіге қатысты қамау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды. Інісі алып қашып әкелген жас келінге қолхат жаздырған жетісайлық әйелдің әрекеті көпшіліктің таңданысын тудырды. Ешқандай ешкімге нем жоқ дейсің. Менің әйелім қызым таңдапты, шіріп жеткенін.
Орамал таққан жас қызға ешкімге де өкпен азым жоқ деп қолхат жазғызып сөздерін рет-ретімен айтқызып жатқан бұл әйел жас келіннің қайын әпкесі көрінеді. Тәлбетте желде қызу талқыға түскен бұл видеоны полицейлер де дереу назарына алды. Жас отбасымен сұхбаттасу барысында қыздың өзінен 4 жас үлкен жігітке өз еркімен тұрмысқа шыққаны анықталды. Сондай-ақ келін үлкендерге айтар шағымның жоқ екенін айтып, ешқандай заң бұзушылық болмағанын жеткізді. Алдағы уақытта Астана көшелерінде жүретін жерүсті метросының қандай бекеттерге тоқтайтыны белгілі болды. Қала әкімдігінің дерегінше Астана LRT жобасында басаяғы 18 станция мен 19 пойыз болады екен. Жоспар бойынша аялдамалар мына мекенжайларда орналасады. Әуежайдан басталатын маршрут кейін пригородный кентіне өтіп Қабанбай Батыр даңғылы, Мәңгілік ел, Ұлы дала, Керей Жәнібек хан даңғылы, Сығанақ көшесімен жүреді. Әрі қарай Әбу-Даби Плаза сауда ойын орталығы министрліктер үйіне тоқтап, Ұлттық музейден Нұрмағанбетов пен Жүргенов көшесі арқылы Нұрлы жол теміржол вокзалына қарай беттейді. Дегенмен пойыздардың жүру кестесі пайдалануға берілер алдында болатын сынақ кезеңінде де әлі нақтыланбақ. Қала әкімінің сөзінше, бүгінде LRT жобасының бірінші кешені бойынша құрылыс жұмыстары басталған. Жыл басынан бері соған 25 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсалды. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Одан аман болайық, эфирде жүздескенше. Арқа төсі Қарағандыда жауын-шашын болады, 27 градус жылы. Тарихы терең Жезқазғанда термометр бағаны 31 градусқа дейін көтеріледі, жауын-шашын болмайды. Әсем Баянауылда жаңбыр себелейді, Павлодарда 23 градус нөлден жоғары. Кербез Көкшетауда көшпелі бұлт жүреді, 28 градус ыстық. Солтүстік қақпасы Қызылжарда плюс 27, аздаған жаңбыр жауады. Ыстықты Қостанайда жауын-шашын болмайды, 30 градус қапырық. Батырлар елі Ақтөбеде аспан шайдай ашық, плюс 33. Ақжайық өңірінде күн ашық болады, Оралда 35 градус аптап. Мұнайлы Атырауда жауын-шашын болмайды, 35 градус нөлден жоғары. Киелі Маңғыстауда күн ашық болады, Ақтауда плюс 32. Жырелі Сыр даласында көшпелі бұлт жүреді, Қызылордада 36 градус нөлден жоғары. Қасиетті Түркістанда жауын-шашын болмайды, плюс 37, Шырайлы Шымкентте 39 градус аптап, аспан шайдай ашық. Көне Таразда плюс 36, аздаған жаңбыр жауады. Жер жәннаты Жетісуда жауын-шашын болмайды, Талдықорғанда 38 градус нөлден жоғары. Қайта түлеген Қонаевта көшпелі бұлт жүреді, плюс 38. Ақындар қаласы Семейде көшпелі бұлт жүреді, плюс 27. Өр Алтайда аспан түнеріп, Өскеменде 29 градус нөлден жоғары болады. Арайлы Алматыда жауын-шашын болмайды, плюс 36. Елордамыз Астанада аздаған жаңбыр жауады, 27 градус нөлден жоғары.